негізі армиядан келіп жатқан жігіттер көп. Солар қыздарды алып, алдыменен облыстың қозы управлениеге, зоотехник экономист болып істедім бір екі ай. Екі айдан кейін мені облыстық совет атқару комитетін шақырды. Енді естуі бар, ананың бастығынан сұрайды, сенің жігіттерің арасында кім бар? Деп осылай дейді, бір армиядан келген офицер бар. Тәжікстанда жауап етеді, істеген армиядан келді. Оның үстінде военный училищені бітірген. Осылай енді. Айсан жігітті бізге жіберсін, ай келсін. Мал шаруашылығы жөніндегі референдум деген қызмет бар. Деп айтты, ана бастық шақырып алдым, атай. Осындай ауылсын совет атқару комитетіндегі жігіттер. Сен сұрағын айтып едім, сол бізге келсін деп жатыр, сен саған барды. Мен айттым, әй, онымен қолдан келмейтін шығар. Деп өзімше баяғы армейский масштабпенен сұрағын айтып жатырмын. Облыс, мен айтты армия, штаб армии. А мен батальонда комсорков істедім. Ол ауылдың зоотехнигі. Бірден ол қалай сондай дәрежеге көтеріледі деймін ғой өзімшеді. Қасымбек Ыбырайып деген орынбасары жаңағы комитеттің төрағасының. Жақсы жігіт еді, өзі оқытушы. Соны кейін оны неден босатып жіберді бір жылдан кейін. 22-ші жылы мені құдай ол. Жаңағы қайтадан тексеріс болған. Байдың баласы екен, содан кейін мектепке директор болып, сол өзім. Ай, сен кел жігітім деп сөйледі. Сен білесің ба бұл облыстық совет атқару комитетін қатай жар? Бұның әрбір өткен мәжілісіне, заседаниесіне, сен қатысып отырасың. Сол әрбір мәжілісінің өзі саған бір университет. Сен осынан үйренесің деп ұқтырды жаңағы. Қарасам дұрыс, мақұл отағы айттыңыз бірге деп келіп. Содан бір жыл істегеннен кейін көзге түсіп мен облыстық партия комитеті мені партия мектебіне жолдама берді. Өзімнің білімім жаңағы орташа. Орта ғой енді. Техникум училищеде орта. Өзім ойлайтынмын енді мен енді бір жоғарғы білім алып қалмасам осы басым боста. Бойдақ кезімде. Ертең үйленсем балаларды шығарып алғасын қайда барамын деп жүргенмін. Уже жасым 27-де. Сосын қуанып кеттім. Келіп Алматыға медицинский комиссиядан өтіп 4 емтихан береді екен. Онысын төртеуіне 5-ке тапсырып партия мектебіне түсіп 48-ші шілде айынан бастап қырнеде 20-ші жыл шілдеде бітірдім ғой. Сол партия мектебінде 2-ші жыл екінші курсына өткеннен кейін Қазпидің Абай атындағы педагогикалық институты Алматыдағы. Соның тарих факультетіне экстерне түсіп, соныменен партия мектебімен бірге жаңағы институтты бітіріп диплом алды. А мені сәтлейшім етеді партия мектебіне. Ара Сәлнабаттағы техникумды да сәтлейшім бітіріп еді. Сонан мені Сырдария ауданына
Ол кезде Сырдария ауданының орталығы анау аурухана бар ғой, қазіргі облыстық. Соның арт жағында болады, қараның ішінде болады. Кейін ана тасбөгетке көшті ғой, ар жағында. Соның Сырдария ауданына облыс аудандық совет атқару комитетінің бірінші орынбасары едім. Бекітті облыстық партия комитеті ағыс айында 50-ші жылы. Соны істеп жүріп, 51-ші жылы мені шақырып алып, қараша айында. Сен жақсы істеп жүрсің деп, сені мына көрші тереміз өктірген ауданда. Жоғарылтымыз. Совет атқару комитетінің төрағасы деп. Қалай қарайсың? Сосын облыс округінде істеп жүргенде ол аудандық жағдайын білемін. Ал ол кезде ауыл шаруашылығы ұстамын бұрмалады деп шатасып көп адамдар сотталып сөйтіп жатады. Сондайлар көп болады сол орында. Сосында айттым, ой бұрмай, ой сондай ауылдан ғой едім деп едім. Ой, онда сенің шаруаң не? Сен өзің жұмысыңды білесің. Жарайды. Алматыға келіп, ол кезде Тайбеков деген кісі болатын, совбезінің председателі. Совбезінің совбезінде ол ЦК-да болып, олар мақұлдап, декабрь айында барып, Тереңөзекке совет атқару комитетінің төрағасы болып сайландым. Екі жыл істеп, абыройсыз болған жоқпын, жақсы болдым. Халық ұнатты. Соныменен екі жылдан кейін мені сол ауданға облыстық партия комитеті, аудандық партия комитетінің бірінші секретарі етіп ұсынды. Сонда екі жыл істеп, екі жылдан кейін мені облысқа шақырды. Сол кезде Сужиков деген кісі облыстық партия комитетінің секретары болып келген, барған ЦК-ның секретарлығынан. Сол кісі осындай біз келіп қалдық, осындай бір облысқа ауыл шаруашылығын білетін жергілікті жігіт керек. Ақылдасып көрмек жігітті мен сөйлесіп кісіне сыйлық атып кетемін деп сөйледі. Сосын ол өздеріңіз біліңіздер деп. Содан соң мақұл деп келдік облыстық атқару комитетінің төрағасының орынбасары болып, ауыл шаруашылығы көлегіне 54-ші жылдан 28-ші жылдың 40-ына дейін ба, қазанда дейін істедім. Сонымен мен 28-ші жылы жаңағы қазан айында ма, жоқ қараша айында ма, мені Сырдария аудандық партия комитетінің бірінші секретарі етіп жіберді. Облыстық партия комитетінің мүшесімін, орталық партия комитетінің мүшелігіне кандидатпын. Бір секретарды орнынан алып, аудан жасап кетіп, сен осыны бар, біз естідік. Бардым,